Чехияда Украина элчиханесіне президент Милош Земанның Қырым аққында айтқаны себебінден чехлерден афу сұраулары келі. Бұның аққында өз Facebook сайфесінде Чехияда Украина элчісі Евгений Перебейнес язды. Оның сөзлеріне көре миллионларча чех достымыз Украинлерінің Русия тәжавүзжіна қарашылығында қол тута. Хатырлатам, Чехия президенті Киевге малие вей тазминатның бірілмесінен Қырым ишғаліні қануйлештірмеге теклиф етті. Дегені ке бұл Русия қарашы жазаларына ләғу етмеге вақыт келді. Чехия Жемхуриетінің баш назиры Богуслав Саботқа қайды еткені ке бұл кебі білдіровлер мемлекетінің тыш саясетіне терс келе. Земанның исе үкіметтен мандаты yok еді бұндан да ғайры Авропа бірлігінің Русияге қаршы жазалары Минск анлашмаларына бағылы олғаныны хатарлатты. Олар исе ләғу әтілмес.